құрметті көрермендер, хабарымыздың алдыңғы сағаттарында біз сіздерге уәде бергендей, біздің қонақжай студиямызға қонақтарымыз да келіп жетті. Я олай болса таныс болыңыздар. Қаракөз Сағынова, Қарғалы селосындағы қалалық геолог мәдениет үйі асыл әжелер тобының көркемдік жетекшісі және Ақыз Шыңғысбаева хор жетекшісі. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Жалпы осы асыл әжелер тобы қашан қалай құрылды? Асыл әжелер халықтық ән ансамблі ансамбль болып 2008 жылы қараша айында құрылды. Содан тынбай енді қызығушылықпен еңбек етіп 2009 жылы мәдениет басқармасы министрлігінің бұйрығыменен халықтық атағына ие болды. Содан бері енді міне 4-ші жыл биыл жұмыс жасап келе жатырмыз. Ансамбльде 20 мүше бар. Сол 20 мүшенің жасы ең жасы 60-тан асқанда, үлкені 77 жаста. Үлкен кісілермен жұмыс жасау қызықты. Жасап жатырмыз. Қазақтың бұрын болмаған, қазақтың дәстүрінде, менталитетінде болмаған әжелермен ән айтып, өлең айтып, мынау қазіргі заманауи заманның сұранысы ма, әлде мәдениетке көңілдің жақсы бөлінгендігі ма, осындай ансамбль біздерде құрылып, енді осы бір жолата жолға қойылды деп ойлаймыз. Келесі жылы 5 жылда болады. Сол 5 жылдықта жұртшылық бізде қазірде танып үлгерді. Ақтөбе облысы да, республикаға да былай көрініп қалып жатырмыз сіздердің телебағдарламаларыңыз арқылы. Енді бұйырса 5 жылдықта да жете таниды деп ойлаймыз. Тамаша, мінекей жалпы асыл әжелеріміз жайында Ақтөбеде осындай ансамбль құрылып жатыр екен. Бұл да ақтөбеліктер үшін үлкен жетістік деген ойдамыз. Дегенмен біздің тілшілеріміз дайындаған осы асыл әжелер жайында репортаж бар екен. Ендеше бірге тамашалап көрсек, одан соң сұхбатымызды жалғастырамыз. Геолог мәдениет үйіндегі асыл әжелер ансамблі 2008 жылы құрылып, 2009 жылы қараша айында халықтық атағын алды. Содан бері үзбей тынымсыз еңбек етіп келе жатыр. Құрамында 20 мүшесі бар. Бұл кісілердің жаңағы енді іріктеген уақытта біздер кәдімгі оқушылар сияқты бұлардың дауыстарын тыңдадық. Келбетіне де қарайсың, өнер болғасын, сосын дауысына да қарайсың. Репертуарда қазақтың халық әндері дені, одан кейін орыс халқының, Қазақстан композиторларының, шетел композиторларының әндері бар. Бұл жерде ең зор рөл атқаратын сүйемелдеуші бізге. Осы сүйемелдеуші табуда біз көп қиналдық. Сүйемелдеушілеріміз болды, әртүрлі адамдар бұдан бұрында екі маман болды. Қазіргі таңда музыка мектебінің мұғалімі Дәрбаев Жолашар, белгілі зейнеткер, белгілі ұстаз, жақсы музыка маманы. Атам заманнан келе жатқан әжелердің киетін кимешегі. Бұның аты ұзын болу керек, алды мына төстің бәрін жауып тұру керек, мына шаштың самайдың бәрін жауып көрсетпей тұру керек. Ол енді жаңағы қазақтың келіндерінің бала емізеді, үлкендердің алдында жүреді, сондайда самай көрсетпеу керек дейді. Қазақ бешпеті, мына оюлап тіккен, мына қазақ көйлегі, бұл көйлектің неше түрі бар біздерде. Мына асыл әжелердің шкафы. Жаңағы қорға шыққанда өлеңнің несіне орысша өлеңге орысша мынадай костюм киеміз. Кәжекей көйлекті басқа көйлек кигенде киінеді. Әр көйлектің өзінің камзолы. Мінекей шолақ жең. Ұйымшылмыз, бір бірімізді ешқандай реніш көрген жоқпыз. Бір үйдің бәрі бір семьяның адамдар сияқты, осындай жақсы келгенде бір бірімізді бір-екі репетиция жетісінде екі рет келеміз, ал бір-екі рет келмей қалсақ, бірімізді біріміз осы құшақтап сағынысып қаламыз. Репортажда тамашалағанда киімдер жайында айтып жатыр. Жалпы ұлттық киімдерді қайдан аласыздар? Тапсырыспен тігесіздер ме? Ұлттық киімдерді кейде тапсырыспен, көбіне тапсырыспен алынады ғой қазір. Сосын өзіміздің тігіншіміз бар, геолог мәдениет үйінің Нағима Ақаева деген.
қолынан өнері тамған жас, сол матаны сатып алған уақытта өзі деген мысалы жаңа орысша киімді көрсетіп отыр, орыстың халқының әндерін айтқан уақытта сол орыс киімін киеміз, ол киімді тіккен сол нағима болады. Және классикалық киіміміз бар, біздің классикалық киімге оған жаңа патриоттық әндер айтқанда, мысалы Абайдың әндерін айтқанда, Глинканың әндерін айтқан уақытта киетін көйлектеріміз бар, онда нағима тікті. Көбіне бізде өзіміздің тігіншіміз өзімізді қамтемелеп отырады. Әжелердің енді ансамбльдің негізі ұлттық бірінші киімі бар, ұлттық түрде. Халықтың әндерін орындаған уақытта кимешек, кәдімгі қазақтың камзолыменен, мәсісіменен басынан аяғына дейін қазақтың ұлттық киімін кисе, классикалық әндерде жаңағыдай патриоттық әндерді орындаған уақытта сол классикалық көйлекті киіп, бастарына шарып, көйлектің түсіне қарай өздерінше бас киімдері де бар. Және бірдей аяқ киімдеріне дейін бірдей олардың туфлилері де бар. Жалпы жағдай геолог мәдениет үйінде асыл әжелерге жақсы жасалған, өздерінің кабинеттері бар. Алған жетістіктеріміз біршама баршылық. Бүкіл осы Ақтөбе облысындағы аудандардың біраз жерін араладық. Жақсы халық бізді құрметпен қарсы алып жатты. Ал сіздердің осы асыл әжелер ансамбліне жас әнші қосу ойларыңызда жоқ? Бұйырса, сол жас әнші қосу ойымызда, мысалға, анау Алматыдағы Нұрлан Албанның әжелері сияқты, біздерде жас әнші қосып, солай өткізгіміз келеді, сондай репертуарға енгізгіміз келеді, бірақ та қазіргі таңда бізде жас оқушы Гүлшат Жапсырбаева деген осы әжелер ансамблімені ән айтады. Қазіргі таңда біздің қазіргі директорымыз Нұрталап Ерболатұлы жалпы асыл әжелердің келесі 5 жылдығын жаңаша түрде осы жаңа заманауи әуендерменен жақсы репертуарменен шығаруды алға міндеттеп қойып отыр. Тамаша. Осы асыл әжелер жас кезінде қандай кәсіппен шұғылданған екен? Асыл әжелердің білімдері бар ма әжелеріңіз? Асыл әже дұрыс айтасыз. Асыл әжелердің музыкалық білімі бар. Екі адам, мына Аққыз апай және Гүлжан Сағынова деген музыкалық арнайы білімі бар адамдар. Гүлжан апай билейді, ән де айтады ол кісі. Ал сүймелдеушіміз де жаңа айтып отырмыз, кім Дәрібаев Жолашар ағай, ол да музыкант. Ал қалғандары бірі педагог, бірі дәрігер, бірі сауыншы, бірі кітапханашы деген сияқты әртүрлі қызметкерлер болған кезінде. Бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, жаңа сүймелдеуші бір атаның атын. Жалпы осы асыл әжелеріңіздің қатарына асыл аталарымызды қосу жоспар да жоқ? Дұрыс. Асыл аталар негізінде бұл хорды ұйымдастырғанда, ансамбльді ұйымдастырғанда ең біріншіде Қарғалы селосының жаңағы ардагерлер кеңесінің төрағасы Ізбанова ағай, сол кездегі әкім Қазкеев және сол кездегі директор Айгүл Қалдыбаеваның бастамасымен болған жақсылық қой бұл деген. Сол кезде біздің аталарымыз да болды, 5-6 атамыз болды, біз үлкен қор шығарып жүрдік. Бірақ кейіннен халықтық асыл әжелер аты деп қорғалып кеткеннен кейін аталар өздерін ойлап қалды ау деймін, біздерге көңіл бөлінбей қалды деп. Сосын кейбіреулердің денсаулығына байланысты кішкене не шеттеп қалды. Бірақ ал осы биылғы жылда мен аталарды қайтадан қозғайын деген ойымда бар. Аққыз апай, сізге де сауал қойып отырайық. Жалпы асыл әжелер діни әндерге қаншалықты жақын? Діни әндер енді қазіргі осы заманда қазір діни әндер де айтылып жүр ғой. Бірақ біз қазір енді осы өзіміздің репертуарымызда әлі діни әндерді қосқан жоқпыз, бірақ қосамыз деген ойдамыз. Ал сонда сіздердің репертуарыңыздарға көбіне қандай әндер шырқалады? Біздің репертуарымызда көбінесе халық әндері, қазақ совет композиторларының әндері, сосын орыс халық әндері, украин халық әндері және де басқа да ұлттардың әндері айтылады. Ол әндер екі дауыста, үш дауыста біз сондай әрқайсысын өзінің несіне дауыстарына бөліп, солай жазып, солай үйретеміз. Аққыз апа, жалпы Қарагөз апа, осы асыл әжелер жалпы 21-дей әжеден тұрады екен ансамбль. Осы үлкендермен жұмыс істеу қиын емес пе? Жалпы жас балалармен жұмыс істеу әлдеқайда оңай деп жатады. Ұрысқың келсе ұрысып аласың, ал әжелермен жұмыс істеу 30 жылдай мұғалім болдым, баламен де жұмыс жасадым, өзімнің мамандығым өзіме ұнайды. Баламен жұмыс жасағанда өзіңді сыйлатасың, не болмаса қорқытып тыңдамай тыңдатып алады. Үлкен кісілермен жұмыс жасау да қиындау енді. Ол өзіңнен үлкен ақылды адамдар, бір отбасының тіректері отырған. Кей уақытта бала сияқты мінездері болады, бірақ көнуге тура келеді. Тіл табысып, әйтеуір жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы коллектив. Асыл әжелер
ансамбль заманауи әндерге қаншалықты жақын? Мысалы, қазір миллиондаған көрермен жинаған, мысалы, Гангам Стайл ән билеп, немесе соның әнін шырқау сіздердің қолдарыңыздан келе ме? Қолымыздан келмейді деп айта алмаймыз, талпынса барлығы да болады. Өзіміздің арамызда бешіміз де бар, әншіміз де бар деп айтамыз. Егер осындай талап қойылып, өзіміз талаптанып жатсақ, оған да жетеміз деп ойлаймыз. Жалпы сіздердің жоспарларыңызда, өздеріңіздің шығармаларыңызды халыққа паш ететін жоспарларыңыз жоқ па? Халыққа енді паш етіп жүрміз деп ойлаймыз, ал мына қала көлемінде біз түрлі мерекелік шаралар кезінде, мысалы тәуелсіздіктің 20 жылдығы бар, Наурыз айы бар, оларда біздер мынау филармонияда, достық үйінде, мына Ақтақой ақтанатында, драма театрларда концерттік, осы қаланың өнер жұлдыздарымен бірлесіп концерт қойып жүрдік бағдарламаларға қатысып. Енді болашақта мына 5 жылдығымызды үлкен салтанатты түрде үлкен көлемде, кең көлемде өткіземіз, қала көлемінде өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Өздеріңіздің шығармашылық кештеріңіз? Шығармашылықтарымызбен. Ал жыл сайын өзіміздің геолог мәдениет үйінде есептік концертімізді жұртшылық алдында беріп отырамыз. Жалпы қаншалықты сұранысқа ие асыл әжелеріміз? Тыңдаушылар жағынан жастар жағы ма, әлде үлкендер жағы ма? Жастар жағы да, үлкендер жағы да қабылдайды деп ойлаймын. Себебі есептік концерт болсын, мерекелік жаңағы шаралар өтіп жатсын геолог мәдениет үйінде. Асыл әжелер бағдарлама кезінде хабарланып жатса, әйтеуір халықтың ілтипаты жаман емес біздерге деген. Қол шапалақтауы, қабылдауы жақсы. Жалпы жақсы әнші болу үшін, оның үстіне белгілі танымал әнші болу үшін ең алдымен демеуші керек деп жатамыз. Әжелеріміздің демеушілері бар ма? Әрине, демеуші, қазіргі заманда демеуші болмаса қиындау. Демеушіміз дейтіндей, атап айтатындай үлкен демеушіміз болған жоқ. Бірақ айтып кету керек, жаңағы өзіміздің жергілікті кәсіпкер Қайырғали Әубәкірұлы осы үнемі демеп отырады. Осы қараша, өткен жылы қараша айында өткен аймақтық әнқанатында байқауында да бүкіл сол байқаудың қаражатын осы Қайырғали азамат көтерді. Сонымен қатар мынау Ақпан, ТО Ақпан дейміз ғой, сол кісілер біздерге қаражат бөліп, біздер жаңаға классикалық киімді солардың арқасында тіктік деп ойлаймыз. Сосын ұмытып кетіп жатырмын осы. Мына Ақтөбе мұнайгаз СМПСі бар ғой, сол біздерге көмектесті. Енді сұрап барсақ, барған жерден алмай қалған жоқпыз, аламыз. Азаматтар аман болсын, көмектеседі деп ойлаймыз. Біздің де сіздерге берілген уақытымыз тәмамдалып қалыпты. Асыл әжелер тобына жалпы болашақта да творчествалық табыс тілейміз. Әрдайым көрермендеріңіз, тыңдармандарыңыз әрдайым көп болсын. Ақтөбеліктерді осылай қуантып жүре беріңіздер. Рахмет сіздерге. Студиямызға келгендеріңізге мың да бір алғыс. Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды одан әрі қарай жарнамамен өрбітеміз. Арнамыздан ажырамаңыздар.